Солтүстік Қазақстан облысында дауыс берушілер тізіміне 400 мыңға жуық адам тіркелген. Өңірде 591 референдум учаскісі жұмыс істеп жатыр. Солардың бірінде аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы да жүр. Тікелей байланысқа қосылды. Айдарбек, қайырлы күн. Сөз кезегі өзіңізде. Жағдайды баяндап берсеңіз. Қайырлы күн, Қайрат. Армағайын, я солтүстік Қазақстан облысында да референдум учаскелері ел қатарлы таңғы 7-де ашылып, өз жұмысын бастап кетті. Біз қазір қаладағы Ғабит Мүсірепов атындағы балалар және жасөспірімдер кітапханасында орналасқан 577-ші референдум учаскесінде тұрмыз. Оған 1,5 мыңнан аса адам тіркелген. Бұл жерде олар үшін барлық жағдай жасалған, оның ішінде әсіресе мүмкіндігі бар жандарға бөлек бұрыш ұйымдастырылып, аудио және құрылғысы мен брайл тақташасы қойылған. Жалпы облыс бойынша қанша комиссия жұмыс істейді, бұл туралы толығырақ облыстық референдум комиссиясының мүшесі Сағындық Рахымжанды алдын ала жазып алған едік, соның сұхбатына зер салайық. Біздің облыста республикалық референдумды әзірлеуді және өткізуді 606 референдум комиссиясы жүзеге асырады. Оның ішінде 15-і аумақтық референдум комиссиялары және 591-і учаскелік референдум комиссиялары. Жалпы азаматтардың тіркелген жері бойынша дауыс беретін учаскелердің саны 578 және 13 учаскеде азаматтардың уақытша болатын орны бойынша дауыс беру ұйымдастырылады. Жалпы бүгін солтүстік Қазақстан облысы бойынша 400 мыңға жуық адам өз таңдауын жасауы тиіс. Ал тұрақты мекенжайы жоқ адамдар халыққа қызмет көрсету орталығының мамандарына жүгініп, бір күнге тіркеуге тұрып, дауыс беру құқығын иемдене алады. Мендегі бар ақпарат осы. Қайрат, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Айдарбек. Алдағы сағаттарда өздеріңізден соңғы ақпараттарды күтеміз. Құрметті көрермен, солтүстік Қазақстан облысынан тікелей байланысқа шығып жағдайды баяндаған әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы болды.